Мемлекет басшысы екі ел арасындағы бірлескен бастамалар мәдени байланысты жандандырып, туристік ағынды артыратынын айтты. Сондай-ақ Тоқаев Қазақстан мен Әзірбайжан түркі мемлекеттері ұйымының негізін қалаушы ел ретінде тарихта мәңгі қалатынын ерекше атап өтті. 15 жыл бұрын Қазақстан Әзірбайжан мемлекет үйі Бакуда құрылған. Біздің президент Тоқаев Қасым-Жомарт Кемелұлы бірінші дипломаттықтан келген осы президенттігі ол тағы да жақсы біледі халықтардың арасында қалай бірлік жасауды. Бүгінде Қазақстан мен Әзірбайжан арасындағы ынтыма халықаралық аренада көпке үлгі. Мемлекет басшысы сұхбат кезінде де екі ел қашанда бір-біріне қолдау көрсетіп жүреді деп атап өтті. Расында Қазақ және Әзірбайжан халықтарының байырғы бауырластық байланысы мен көп жылғы ынтымағы ел аралық татулықты нығайтты. Сұхбат соңында Қасым-Жомарт Тоқаев қазақстандық компаниялар Қарабақты жаңғыртуға қатысуға әзір екенін жеткізді. Қарабақ мәселесіне қатысты Қазақстанның позициясы ешқашан өзгерген жоқ 30 жыл бойы, өйткені оның жаңа Біріккен Ұлттар ұйымының шарттарына сәйкес Әзірбайжанның территориясы болған және де Қазақстан жалпы осы шарттарды орындауын талап еткен болатын. Қазақстан тек қана Әзірбайжанға қатысты емес, барлық түркі әлем мемлекеттерінің де орын алған көптеген жағдайға гуманитарлық көмек көрсетуге әрқашан дайын.